12 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Аллах. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Қасиетті жұма күні баршамызға мүбәрәк болсын. Алладан тілеген дұға тілектерімізді Аллаху Тағала қабыл етсін. Міне қасиетті жұма күні біздің студиямызға келіп жеткен Маңғыстау облыстық Бекетата мешітінің найып имамы Оңғарбаев Байкенже. Ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Уа алейкум ассалам, қош көрдік. Ал ендігі сізбен бірге талқылайтын тақырыбымыз тағдырға разылық таныту. Ендігі осы тағдыр дегеніміз не? Тағдырдағы қандай разылықтар болу керек? Осы жайында бір кеңінен тоқталып өтсеңіз. Жақсы, бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи роббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Жалпы, тағдыр дегеніміз бұл Алланың берген үлкен бір нығмет десек те болады. Яғни біздің қанша өмір сүретініміз және алдағы біздің не істейтініміз бұл Алланың іліміндегі нәрсе. Ал егер адам баласы оны білетін болса, немесе қашан өлетінін білетін болса, ол адам үлкен қиыншылыққа душар болуы мүмкін. Неге? Өйткені адам сол күні мәселен сен өмірден өтесің десе, ол адам тек қана соны ойлаумен өмір өтуі мүмкін. Сондықтан Алла Тағала бұл нәрсені бізден істеген жасырған. Алдымызда не болады? Сондықтан біз тағдырға иман келтіреміз. Иман, яғни иман шарттарының бірі бұл тағдырға иман келтіру. Біздің осы дінімізде 6 шарт бар иманның. Соның бірі осы тағдырға иман келтіру. Яғни Алладан келген тағдырға біз разы болуымыз керек. Алла Тағала қасиетті Құранда не дейді? Байна сүресінде. Бисмиллахиррахманиррахим. Радиаллаху анхум ва раду анху дейді. Алла олардан разы дейді, олар да Алладан разы дейді. Демек біз Құдай Тағала біздің берген тағдырымызға біз разы болсақ, біз шынында екі дүниені жақсылар етеміз. Сондықтан ілгеріде өткен ғалымдарымызда керемет сөзі бар. Адамның өмірі көркем болу үшін, жақсы болу үшін не істеу керек деген кезде, бұл Алланың берген тағдырына разы болу керек деген. Сонда осы Алланың тағдырына біз разы болсақ, Алла Тағала не болады екен? Бізден разы болады екен. Түсінікті. Ал ендігі осы разылық дегенді қалай түсінеміз? Осы жайында айтып өтсеңіз, және де тағдырына налып, наразы болатын адамдар да көп қазіргі таңда. Бұларға қандай сонда кінә болады? Ал тағдырға өзінің тағдырын біреуге шештіретін адамдар да бар. Осы жайында да бір айтып өтсеңіз. Жақсы, Ізбай бауырым. Жалпы негізінде сол имансыздың белгісі де бұл нәрсе деген Құдайдың бергеніне, жаңа Құдайдың берген ризығына, Құдайдың берген жаңағы әйеліне, бала шағаларына мәселен разы болмай жатады. Неліктен? Бұның барлығы сол Аллаға деген не махаббатын болмағандықтан. Аллаға деген адамның махаббат болатын болса, демек осы нәрсені жақсылықпен Құдай Тағаланың қиындылығымен бірге жақсы жақсылыққа жүретін болғанда дейді, онда ол адам ондай нәрсе істемес еді дейді. Сондықтан жаңағыдай бұл нәрсенің барлығы қайдан шығады? Жаңағыдай көре алмаушылық, немесе ағайын жағдайы жақсы болса, дүниесі көп болса, соны көре алмайды. Ал міне сол іш тарлықтың, жаңағы көре алмаушылықтың кесірінен осындай жағдайлар болып жатады. Сондықтан бұл нәрсеге, бұл нәрсе деген шынында адамды қасіретке, жамандыққа алып баратын нәрсе. Демек шайтан да мына адамды жаратамын, бәрінен ұлы қылып адам жаратамын деген кезде не істеді? Ол сол ішінде көре алмаушылық, тәкаппарлық деген нәрсе болды. Міне осы көре алмаушылық тәкаппарлыққа алып барды осы нәрсесі. Міне көрдіңіз ба? Сондықтан мен оған сәжде етпеймін деді. Сондықтан Алланың несінен бүкіл жақсылығынан қуылды. Алланың жәннатынан қуылып тұр. Неге? Сондықтан бұл жаңағы Құдайдың берген тағдырына разы болмағандықтан. Мысалы бізден де жақсы адамдар болуы мүмкін, иә, бізден де білімді адамдар болуы мүмкін, немесе бізден дүниесі көп адам болуы мүмкін. Біз онымен әбізәтін жарысып немесе тағы бір озам деген нәрсе емес. Біз өзіміздің болашағымызды ойлап осы жақсы өмір берсе екен. Алла Тағала енді тағдырдың жазғаны болады дейді. Әрине ол болатын нәрсе де. Ал адамның егер кейде өзі қалап, бізге Алла Тағала деген осы қалау деген бір еркіндік берді, қалау еркіндігін. Яғни біз жақсылық істесек, мәселен Алла Тағала садақа берсін де сендердің өмір жасаңыз ұзатамын, немесе ағайын тума туысқанмен жақсы қарым қатынаста болсындар, ризықтарын артамыз, өмірлерін ұзартамыз дейді де. Міне қарап отырсаң, Алла Тағала шынында біздің жақсылық осы жақсы іс істесек, жақсы амал істесек, иншалла Алла Тағала біздің де осы болашағымыз жарқын ететініне күмәніміз шексіз иншалла.
Aha, düşünüktü. Endigi osı jaña sözüñizdiñ basında aytıp öttiñiz iman dep. Al endigi Abay atamız aytadı go, aklı bar adamğa iman parz dep. Demek osı tağdırğa sinude bul imanın bir şartı bolıp esepteli ma? Jäne de osı tağdırına nalğan adam imansızdıñ qatarınan bola ma? Aha, endi bulay go, jalpı mına bizlerge Allah Taala jürekke iman bergen kezde osı mına altı şart bizdiñ jürekimizde bolu kerek. Ya Allah'a, kitaptarına, periştelerge, paygambarlarına, ya jaqsılık men jamandıñ bir Allah'a degen jan tağdırğa iman keltiru. Ya ölgenden keyin qayta tirildi degen närse osı adamnıñ jürekinde toluk bekimeyinçe ol iman keltirgen bolup sanalmaydı. Demek Allah'a toluk senbegen bolup esepte. Ya toluk senbegen bolup esepteledi. Eger osı şarttarın birine boysunbaytın bolsa. Al eger osının barlığın moyındap ya iman keltirgen adam şında bunday katelikter, bunday jağanday körelmeuşılıktar istemeydi şaşında. Ütken nege ol närsenin barlığın öz adam ol ömüründe tajribe praktika retinde sol närseni köret. Misal jaqsılık size jaqsılık qaytqanın köret. Misal meşikke namaz oqıyma. Meşikke namaz oqqandan keyin sol jaqsılıktarın jemisin köret ol adam. Mine sonu körip jürgenden keyin oğan qıyındık kele qalğan jağdaya kele qalsa mine ol närsege ol eşqanday neymaydı, qaymaqpaydı. Kördiniz ba? Sonda Allah Taala sizler innama al usri yusra deydi o jağanday her bir qıyınçılıktın artından bir jaqsılık bar deydi. Sonda ol na köp degen adasqan qavımdar meselen ya yahudiler bar, nasaralar jağanday ular oylat deydi tek qana biz Kudaydı tanıp kusurduk kese biz tek qana jaqsılık köremiz deyip oylat deydi. Көрдіңіз сол тек қана жақсылық көремін деп ойлады. Олар жақсылық келді. Бірақ Алла Тағала енді жақсылық болмаса сынақ да болады ғой міндетті түрде. Сол сынаққа кей қалған кезде олар несет діннен кері бұрылды дейді. Сол тана қиыншылық деген нәрсе мен қуаныш бұл қатар жүреді бауырым. Көрдіңіз сондықтан біз тағдырға разы болуымыз керек шынында. Құдайдың бұл бізге жазғандығы. Сондықтан біз әрбір жаңа шүкірлік етіндер, шүкірлік етсіндер сендердің нығметтеріңді арттырамын дейді. Маған разы болыңдар, мен де сендерге раз болам дейді. Демек бұл аурайда жанағы тағдырына наразылық танытып, мысалы, кейбір адамдарда болады. Көбінесе ендігі мына дертке шалдыққан кісілерден кездестіріп жатамыз да. Дертке шалдығады, дертке шалдыққаннан кейін өзінің жанағы осы дерт болды, маған келді, неге маған келеді? Осындай мысалы не үшін мен осындай етіп зиян шеге беруім керек, басқа адамның бәрі сап-сау жүр, тек қана мен аурумын дегендей өз-өзіне жана Алла неге маған осындай нәрсе, осындай дерт беріп қойды деген өз-өзіне жаңадай қиындықтар мысалы жаңадай тағдырына іштей шағым айтып жататын адамдар болады. Бұларға қандай кеңес бересіз? Жалпы бұндай кісілерге жалпы имандылыққа шақыру керек бұндай кісілерді. Яғни пайғамбарлардың өміріне қарамай ма мәселен? Иә, өмірде қандай қиындық көргендігін, бірақ солардың сол қиындықтың артынан үлкен жақсылықтың көргендігін, иә? Біз мәселен Аюб алейхиссалам айтсақ та болады. Неше жыл мысалы 10-15 жыл, 17 жыл, иә, ауырып жатса да, бірақ бір Алладан күдерін үзбеді. Міне сондай қиыншылық болса да, оның артынан несін көрді? Сонша жылдан кейін ол несін көрді? Жақсылығын көрді. Сондықтан біз жаңа ел боламын десең, бесіңді түзе дейді ғой. Сондықтан біз бір-бірімізге бауырмашыл болып, біз тек қана мұсылманның ғана бауыры емес, жаңағыдай басқа адамдарды да біз мұсылмандыққа, осы имандылыққа шақыруымыз керек. Мен сол әрбір көрген жерде, әрбір мысалы біз мешітте жұмыс істейін, әрбір адаммен, қоғаммен байланыстамыз да. Сондай кезде біз соларды жақсылыққа, имандылыққа шақырып, иә, осындай істеп жатқан нәрсені біз көзімізде көрсек те, біз соларды түзу жолға шақырып, әр қайсына осындай құлан айтатын болса, біреуіне жетпесе де біреуіне несе жүрегіне барады әңгімеміз, дұрыс па? Сондықтан жаңағы біреудің жүрегіне ешкім иманын сала алмайды әрине, бірақтан біз сол Алладан тілеп, солар бауырымыз үшін, иә, осы қазағымыз үшін, еліміз үшін, жеріміз үшін біз дұға етуіміз керек. Сонда бұл нәрселер жаңағындай қиын мәселелердің бұл орны шешіледі деген ойдамын. Демек адамның көңілін аулайтын болсақ, аурудың сырқатын жеңілдете түседі екен ғой. Және де оның көңілі тарап, тағдырына деген наразылықтары азая түседі екен. Түсінікті. Ал ендігі осы орайда көп деген осы өлкемізде болып жатқан жайдың бірі тағдырында не болатындығын барып балгер бақсылардан сұрап, соның
ar janda neticesin ne qaray hareket amal jasap jatat. Misalı birudun senin ömiringde osunday jağdaylar boladı. Senin osunday etip pälendi nersen mınanday jerde joğalıp qalğan. Nemese erten senin basına osunday narse keleyin dep tur. Nemese senin jubın sağan jaraspaydı eken, nemese jarasat eken. Nemese qasındağı dosın seni artından jamandap jur degendi. Türlü oy pikirler osundaydın keserinden bir iki dost bir-birinden ajırap ketip jatat. So osunday tağdırın aldın ala boljağandıktan. Немесе тағы басқа бір нәрселер болып жатады. Немесе бизнесім жүре ме, жүрмей ме деген сұрақтарды барып солардан біліп жатады. Бұл жердегі балгер бақсыдан осындай тағдырдың білуі. Осы жайында кеңінен тоқталып айтып өтсеңіз. Жалпы мынау бақсы, балгер деген нәрселер бұл жалпы адамның жаңа алдындағы болашағын айтып беру ғой жалпы айтқан кезде. Тағдырын иә. Иә. Сондан бұл нәрсе өте қате нәрсе, өйткені бүгін не болатынын, алдымыздағы не болатындығын оны тек қана бір Алла ғана біледі. Сондықтан жаңағы олар дейді, бір нәрсені айтқан кезінде, бір ішінде бір шыны болса, қасына 100 өтірігімен қоса айтады екен да. Балық бақсы балгерлер. Адамдар соның ішінде бір шындығын көрген кезінде адамдар сеніп қалады. Жаңағы 100 өтіріктің барлығына да сенеді. Иә, сонда бір шыны бар ішінде, сонда 100 өтірігін сенеді, сен мындай боласың деп бақытты боласың. Немесе олар еш уақытта неге сен мындай басыңа қиыншылық келеді деп айтпайды олар. Тек қана жақсылықты айтады. Көрдіңіз бе, бұл деген алдаушылық та. Адам негізінде Алла Тағала адамға ешқашан жамандық қаламайды. Адам өзіне жамандық қала, адам өзі бір күнә істеп жамандыққа ұрынған кезінде Алла Тағала істейді. Сол істеген нәрсесіне қарап не тағдырын жазып қояды екен да. Өзі қалады сол нәрсе. Мысалы, мен адам дүниені қалауы мүмкін, байлықты да. Ол соның күресіп, ақыры дүниеге жетеді. Алла Тағала оның сол басына не дүниені жазып қояды дейді. Адам нені қалайды, сол нәрсе болады екен. Ал егер адамның қалауы Алла болса және оның елшісі болатын болса, шынайы ниеті, ол түбінде соған жетеді дейді. Көрдіңіз ба? Адам сондықтан қай кезде адасады? Адам осы дүниеге берген кезде, жаңағыдай байлыққа, алдамшылыққа берген кезде, немесе әйелге берілген кезде осындай жамандыққа ұрынады. Ал адам Алла Тағала айтты ғой, сендер менің жүректерім қашан орындығып тыныш салды десе, мені еске алыңдар деді. Дұрыс па? Алланы жақсы көрумен, Алланы еске алумен бұл жүректер тыныш табады дейді шынында. Көрдіңіз ба? Ал біздер сол тыныш тауып қойған кезімізде жаңа шайтан лағынет тағы бізді не істеді? Осы жолдан тайдырады. Көрдіңіз ба? Досың келеді, сай бауырым бизнес бастайық. Тағы бір нәрсе істейік. Көрдіңіз ба? Сен сол тағдырға разы болып қойған, Құдай маған береді деп тұрған разылығыңның сенесі тағы жолдан тайдырды да. Міне осы нәрсенің барлығы еді. Адам қиыншылық көреді, не көреді сосын балгерге барады, тәубеге барады жаңағындай. Өміріне қиыншылық келген екен. Уже ол тұрды да сонда адам сонда айтады, иә Раббым мен не күнә жаздым, мен не істедім деген сияқты нәрсе айтады да. А қарап отырса сол өзі жаңағындай қателікке ұрынып сол жамандыққа не істегеннен кейін осы нәрсені не істеді, Алла Тағала оған тағдырына жазды дейді да сол қалаған нәрсені. Ал бақсы бала беретін болса ол өте барлығы нәрсені бір нәрсе айтса қасына бір 100 өтірігімен қоса айтатын нәрсе. Бұған бармау керек, бұл нәрсені тыйылу керек. Ол деген назар не болып табылады? Ол жаңағыдай Алланың жазып қойған нәрсесін бұрмалау деген сөз. Құдайдың тағдырын саған жазып қойса, ол тұрады да саған қасына өтірік айтып жібереді. Көрдіңіз ба? Сондықтан бұл нәрсені біз аулақ болуымыз керек. Бұл расында жаман нәрсе болып табылады. Олардың бір айтатын сөзі бар. Қайсы біреуіне барсаң да, сенің аталарың айтып жатыр деп өзіңе сілтеп қояды. Осы қаншалықты соларда сондай бір араларында бір байланысы бар ма? Со ана кісінің мысалы жаңа алдына келіп тұрған кісінің пациенті ғой, енді ол кісіде оның алдында сонымен тілдестіріп соның бірден аталарын тауып алып соның аталарының сөзін анаған айтып бере алатындай мүмкіншіліктер бола ма оларда сондай? Енді жалпы жындармен байланысы бар дейді да олардың жанында. Иә, жындармен байланысы бар дейді. Иә, жындармен байланысы бар дейді. Ол әрине ешқандай адам ол әруақпен немен тілдесе алмайды ғой. Ол дүние болып кеткен. Иә, ол дүние болып кеткен. Адам ол мәселен айтуы мүмкін да, ол жаңағы атаң мәселесі, мынау мәселе, ол адам әруақ өзімен өзі проблемасы бар да оның деген. Иә, ол ақыреттік өмірге аттанған адам. Ол біздің жалған дүниеміз не істесін? Онымен араласып. Көрдің ғой, біздің жұмысымыз ешқандай несі жоқ, ол кісілердің шаруасы жоқ шынында деген. Ал сондықтан бұл алдаушылық. Олар өздерінің осы дүниедегі өмірінің есебін, осы өмірдегі жасаған әрбір амалының есебін берумен әрекетте ғой аталары.
Al енді ол орайда мына артындағы 4-ші, 5-ші ұрпағының дүниелік проблемасын қайдан шешсің дейсіз ғой? Иә, ол нәрсе ол аруақтың жандай нетуі дұрыс емес. Ал енді ол жындарға қандай пайда сонда? Жанағыны енді біздерде жолдан тайдыру мәселесі ол нәрсе. Я періштелер аспан әлемінде сөйлескен кезде адамның тағдырын жазады екен ғой. Я періштелер сол кезде олар сол періштелердің айтқанынан яғни ұрлық жасап со бір шындығы шығатын сол екен ішінен. Әйтпесе ол болмаса оның бірде бір шынайы әңгіме шықпайды екен да. Міне көрдіңіз бе, сондықтан бұл нәрсені сақ абай болуымыз керек. Тағдыр разы Құдай таныған адам міне тек бір Алладан үміт күтеді дейді. Бір Алладан жақсылық күтеді. Бұл адам шында екі дүниенің бақытына жеткен адам. Міне сондықтан біз шүкір етіп разы болған кезде біз әрқашан біздің дәрежемізді көтереді шында. Жұмысымызда болсын, үйімізде болсын. Сондықтан мұсылман адам бұл не болу керек? Бұл абыройлы болу керек шында. Алладан біз тәубеге барсақ, атасы ұрсақ, ата баланы сұрасақ, біз қайдан бақытты боламыз? Біз қайдан жақсылыққа жетеміз? Ал сондықтан біз шынайы мұсылман мүмін адам осы бір Алланың разылығын алып отырсақ. Сол бұл дүниеге келуде мақсатымыз бұл Алланың разылығын алу үшін де. Ал енді ол кейбір адамдардан болса сұрасам, мен тек жаңа қызығушылықпен барам дейді. Қызығушылықпен барып, тек қана содан бір не айтады екен деген оймен барам дейді. Мен толықтай сеніп оған нетіп отқан ештеңем жоқ дейді. Осылай барған күнә ма, күнә емес па? Әрине өте ауыр күнә болып табылады. Оған жаңағы ойнап бару, әзілдесіп бару деген нәрсе бұл дұрыс емес шынында. А шын сеніп барса? Шын сеніп барса ол күпірлік болып табылады. Ол күпірлік? Иә, әрине. Ол күнәдан ауыр болып демек қой. Иә, демек бұл діннен шығаратын нәрсе шынында деген дінде шын ауырлық күнә. Мұсылман атынан лайық болмай қалады деймін. Иә, әрине. Демек сол Құдайдың берген нәрсесіне ол бұрмалап жаңағыдай басқа бір нәрсеге сену деген нәрсе басталады да. Міне ол ширк деген нәрсе бар, дұрыс па? Аллаға серік келтіру. Аллаға серік келтіру ол дінімізде ең ауыр күнә. Дұрыс па? Иншалла ондай адам енді жаңағыдай қатты үлкен тәубе ету керек болады. Ондай істеп қойып, қателік істеп қоятын болса, егер ондай адам Алла тағала шынайы тәубе ететін болса, Алла тағала ондай адамның күнәсін кешіреді. Ал тура сол жолдан айнымай немесе әдейі қайталап жаңағындай ля себя деген нәрселерді істей беретін болса, ол өте ауыр үлкен күнәға душар болады. Жаңа тек не айтады екен деп былай сенбей барам деген адамдікі оның өзі, демек сонау адамды қолдады, немесе сол сәтте жаңа сіз айтқандай бір көңіліне жағымды бір тағдырды айтады оған. Мә, сенің алдыңда деген осындай үлкен бір байлық күтіп тұр, немесе бір бақыт күтіп тұр деген нәрсені айтқан кезінде де ол сол нәрсеніге енді сеніп қалады ғой. Сондай болса екен деп армандайды. Барлық адамға да қажетті ғой. Осы нәрсе келеді ау деп соны өзіне тағдырында осы мен бар нәрсе деп соны күтіп жүру қаншалықты дұрыс? Енді әрине бұл жақсылық күтудегі тұрған ешнәрсе жамандық шыл жоқ, бірақ біз оған бармай ақ, мәселен сіз күнде мысалы кітап оқисыз, күнде Құран оқисыз, бұның ішіндегі әрбір нәрселер, әрбір жазылған Алланың берген бұйрықтары, әрбір жақсылығы, мәселен қарап отырсаң, Құранның іші толған бір бақытқа толы нәрсе да. Кез келген нәрсені оқысаң, кез келген нәрседе бір сауапты амал шығады. Бір аятты оқысаңыз да, келесінің қасында тағы бір аятта сондай, мен оның тұнып тұрған бұның іші бақытқа толы нәрсе да. Ал соны біле тұра бұл адам не істейді? Жаңағы нәрсе ғой, бұның іштегі көре алмаушылық қой, жаңағы бауырым неге көтеріліп кетті дейді да, жақсылыққа жетті дейді. Мен неге ананы істей алмаймын дейді, ол тәубеге барады, ол сөйтіп. Көрдіңіз ба? Ал егер сол іштарлық болмай, оған керісінше разы болып, тағдырға разы болып, Құдай мен маған бересің деген ниетпен болатын болса, Алла тағала сол ниетін қабыл етеді иншалла. Ал жаңағыдай бұл нәрсенің бәрі қайдан шығады бауырым? Бұл нәрсенің барлығы сол өзінің тағдырына разы болмағандықтан шығады. Сосын балгерге барады. Ол негізінде адамға мына бізге берген дін түсірілген кезде бұл адамның негізі бар адамның жүрегіне жетті дейді да. Бар адам жүрегіне жетті, маған да жетті, сізге де жетті, басқа адамдарға жетті. Бірақ ол шынында жүрегінің түкпірінде бар дейді да, осы Аллаға деген несі, махаббаты бар адамның. Бірақ жаңағы нәрседен шықты да, көре алмаушылықтан. Неге Құдай тағала соған береді, неге маған бермейді? Ол сөйтіп адасты дейді да ол адам. Сосын көре алмаушылық пайда болды, одан кейін басқа жаман жолға түседі. Иә, басқа бір қиыншылық келе қалса, немесе біреу арақ ішуі мүмкін, иә, бір зорлық зомбол жасауы мүмкін. Неге сол бауырымен жағдайы күшті болып кетті, неге менің жағдайым төмен деген секілді. Міне көрдіңіз ба қайда нәрсе? Бұл нәрсенің бәрі іштегі сол жаңағы бұл лағне шайтанның бұл іс әрекеті. Көрдіңіз ба? Сол адамға
біздің нәрсемізді біздің алдымызда болашағымыз не, бұған бізге қиын етіп көрсетіп қояды дейді да. Қиын болып тұрады дейді. Мына нәрсені істейміз, саған қиын. Мына нәрсе саған қиын. Ал асылында Құдайдың бұл адамға деген мейірімі өте үлкен. Сен қандай күнәсіз деп адам Аллаға алған кезде, Алла Тағала бүкіл қателіктерін кешіреді. Иә, адамға күнәсіз деп келгенде, "Ля тахнату мин рахматилла" ей Мұхаммед оларға айт, "Иә, мені күдерлеріңіз бешін. Инналлаһу яғфиру зунуба жамиъ, инналлаһу ғафур рахим." Көрдіңіз бе, сондай күнәсіз деп өзіңіз зұлымдық істеген құлдарыма айт, "Мен еш уақытта күдерлеріңіз бешін. Мен оның барлық қателіктерін күнәларын кешіремін" деді. Шынында сен бір жерде бір ауру болса, немесе бір қиыншылығың болса, қайғың болса, немесе басыңыз бір қарызыңыз болса, осы мешітке келіп, немесе түнгі намазда оқып, қолыңыз жайып, Раббымызға шынайы түрде дұға етін болса, Алла Тағала шынында сіз сол бір дұғаңызбен бүкіл күнәңізді кешіреді. Көрдіңіз бе, қандай Алланың бұл бізге деген мейірімі. Мен көрдім, адам деген қателікке мүлдем қателеспейді емес, қателесіп, бірақ сол күнәсіне тәубе еткен адамды мен жақсы көремін дейді Алла Тағала. Көрдіңіз бе, мұсылмандан біз адам пенде болғаннан кейін біз қателесеміз. Көп нәпсіге беріліп қоямыз, дүние қызығамыз, әйел қызығамыз. Міне осылай біз дүниеге алданып барып, неге осындай қателіктерге ұрынамыз? Сөйтіп ақырда ол адамның келер жері ол не дейді, түбі ислам дейді да. Қандай қателесесің, қандай жаңа тәубеге барсын, қандай күнә істесін, зинақорлық істесін, бірақ бір Алланың шынайы ниеті болса, жүрегінің түкпірінде иманы болатын болса, ол адам не істейді, түбінде Аллаға қайтады. Түбінде қайтар жерің ол мен жақ дейді Алла Тағала. Сондықтан өлгеннен кейін де бізде болса, біз Алла жаққа қайтамыз. Алладан келдік және Аллаға қайтушымыз. Міне осы қысқа қалған дүниеде, біз құлшылық ететін дүниеде біздерді алдап осы шайтан лағын еді. Біздер барынша сол жаңағындай тозақ амалдар жасатуға бар күшін жігерін салады екен. Сонда жаңағы осы бұл енді тағдыр мәселесі деген өте ауыр мәселе, негізі шынында тағдыр мәселесі деген. Сондықтан осы нәрсеге араласады да ол тағдырға. Жаңағы балгерлерді шығарып жүрген солар негізінде, иә, алды болжайтын да солар. Міне бүгін бар нәрсе ол неге жынмен байланысы бар, неге бір жаңағы несі бар десең болса, бары осы адамның ішін өмірін құртуда, Аллаға деген махаббаттан алысады. Осы әу баста басталды ол нәрсе деген көре алмаушылықтан, іштарлықтан осылай істеді. Ал сонда біз де осы лағнет шайтанның әрекетінен болып қалмауымыз керек та, істеген амалдарымыз. Ал біз мысалы көп бауырларымыз көрсек, намаз оқиын етеді, бірақ іште осындай іштарлық, көре алмаушылығы бар болған көресің. Бірақ Алла Тағала шыда сағат да береді. Бұл жақсылықтың бәрі қайдан келіп отыр негізінде? Бұл жақсылықтың бәрі сол сабыр етіп, Құдайға деген махаббаттың болғандығынан келіп отыр. Түсінікті. Демек бұл жерде тағдырына, жаңағы қандай бір жағдай, бақсы балгерлерге сеніп, сөйтіп тағдырын ластап келіп, соңында иман келтіріп, Аллаға сеніп, жаңағы бақсы балгерлерін бәрін тастап, тәубесіне келіп, құлшылықты бастаған адамға Аллаһу Тағаланың кешірімі бар. Және де иншалла ол не дұрыс жолды таңдаған болып есептеледі. Кейбірлері жүреді, ой мен әне күнәм көп дегендей. Демек күнәм көп деп таразылап жүрмей, тезірек тәубеге келгенім үшін болады екен ғой. Ал ендігі Байгенжи имам, осы біздің де берілген уақытымыз таяп қалған екен, сіз осы тағдырға разылық таныту жайында бір өзіңіздің қорытынды әңгімеңізді айтып берсеңіз. Аха, жақсы. Енді баршама бауырларымызға айтарым, мұсылман бауырымызға, осы ағаларымызға, інілерімізге, бауырларымызға айтарымыз, әпке қарындастарымызға осы жаңағындай Құдайдың берген тағдырына біз разы болсақ, иншалла біз шынында бақытты боламыз. Тағдырға разы болу бұл Аллаға разы болу деген сөз. Ал тағдырға разы болмасақ, шүкір етпесек, біз түбінде қайғы қасірет шегетін боламыз. Сондықтан біреу айтуы мүмкін, иә, мен осындай адамға қол жеткізе алмадым, немесе осындай байлыққа қол жеткізе алмадым. Бірақ осы нәрсенің артында біз қашан сол дүниеге беріп, жаңағыдай лас істерге беріле беретін болсақ, міне біз адасушылықпен бүкіл өмірімізді өткізген болатын боламыз. Ал егер біздер Құдайды Алланы разы қылып, көрдіңіз бе, Алланы разы қылатын болсақ, біздер егер шынында біздің болашағымызда келесі келетін ұрпағымызды бізге не істейді, жақсы болашақ құратын болады. Ал сондықтан айтарым, осы Құдайдың тек разылығын іздеп, құлшылық етіп, Құдайдың берген парыздарын орындап, айтқандарынан, я тыйған нәрселерінен біз тыйылатын болсақ, біз шынында да бақытқа жетеміз. Жындарды өзіме құлшылық етулер үшін жараттым, бүкіл разылығым осы менің құлшылығымның астында деді. Бүкіл разылықты қайдан іздейміз деген кезінде, Алла менің құлшылығым барлығын осы, разылықтың барлығын
нығметтің барлығы деп, бұл не? Бұл құлшылыққа жасырып қойдым деп те. Сондықтан осы құлшылықты істеген кезде, Құдайдың айтқан орындаған кезде біз шында бір жақсылыққа жетіп, я, жүрегіміз тазарса, жүрек таза болса, жүрек адамның жүзі не болады екен? Бұл нұрлы болады екен. Көрдіңіздер ме? Жүректі біз барынша тазалауымыз керек. Іште жаман нәрселерден бәрін шығарып тастап, тек қана Аллаға деген сенім мен Аллаға деген махаббатпен біз өмір сүруіміз керек. Түсінікті. Рахмет. Алла разы болсын біздің студиямызға келіп, осылай тағдырға разылық тақырыбында әңгімеңізді өрбітіп, үлкен көптеген ақпарат беріңіз, көптеген осы ел азаматтары осы сіздің берген сұхбатыңызға қарай иншалла өздеріне көптеген пайдалы мағлұмат алды деп ойлаймыз. Ал құрметті көрермендер, тағдырымызға ешқашан налымайық. Алланың берген өмірін Аллаға тек қана разылық айтып, шүкіршілік етіп өмір сүрейік. Өмір шындығында да бірде қуаныш, бірде қайғымен тұрмақ. Қуанышында Аллаға сансыз мадақтар айтайық. Және де қайғы келген кезінде Аллаға көптеп шүкірлер айтайық. Аллаһу тағала баршамыздың тағдырымызды бақытқа мол қылсын. Жұмадан жұмаға жүздескенше аман болайық. Аллаху акбар, Аллаху акбар.